Друзья, и вновь с нами президент бойцовского клуба, а также промоушена Алаш Прайд, моего любимого промоушена Казахстана, что говорить. Даниар Каскаров. Даниар, у меня вопрос к вам такой. Буквально сегодня я открыл Facebook и увидел ваш пост о нашем чемпионе, нашем непобежденном чемпионе Кайрате Ахметове. Скажите, пожалуйста, что происходит, вот какие у вас отношения с этим промоушеном One FC? Почему Кайрат так долго, больше чем полтора года, уже не выходил в клетку? Где он, чем он сейчас занимается и когда будет его защита? Не защита, а когда будет он драться с основным претендентом, это, я так понимаю, Адриано Мораес? Бір жарым жыл болды осы кездесуді күткелі. One FC организация қазір рейтингі төмен түсіп кетті, бірақ қарсылас өте жоғары. One FC, жаңа Мораес, Адриано Мораес, Қайратқа дейін үш кездесуді ұтса, Қайраттан кейін қазір тағы екі кездесуді ұтты, шатаспасам. Бірақ не болса да бір жарым жыл үзілістен кейін бүгін таңертең маған звондап, контрактын қолға алып, 29-сында Индонезияда шығады, бәріміз қуанып жатырмыз. Енді осы мүмкіндікті қолдан жібермей, ең басты қорғау керек белбеуді. Одан кейін қандай жол болса да осы организацияны тастап, ICB болсын, Fight Nights болсын, басқа да организациялар бар, жақсы-жақсы. Уақыт өтіп баратыр, Қайрат өте жоғарғы деңгейде, 24 кездесудің бәрінде ұтқан, ұтылыс жоқ, бүткіл ел халық күтіп отыр, өзі де шаршады, біз де шаршадық. Енді бір ай уақыт қалды, бәріміз қазір біздің Арман Оспанов, жаңағы Жени Егенбердиев, тағы Асылжан Бақытов Тайландқа сборға жаттығуға кетеді, Қайраттың қасында бірге болады. Қайрат пен Арман сол жерден Индонезияға ұшып келеді, біз осы жерден барып. Ендігі қазіргі ең бірінші мақсат поезды қорғап қалу. Одан кейін ары қарай міндетті түрде One FC-ді тастап, басқа организацияға келісімге қол қою керек, басқа жаққа шығу керек. Друзья, хочу еще раз заметить, что сейчас Кайрат Ахметов находится там, в Таиланде, и упорно готовится уже несколько, вот полтора года готовится к своей защите. Сейчас у нас месяц ураза. Давайте дуга ухи, как говорится, бугун, кадр тун, чтобы все получилось у наших ребят, чтобы наши бойцы всегда прославляли наш Казахстан и показывали наш флаг и играл, чтобы там наш гимн. С вами был Сула и Даниар Каскаров, президент бойцовского клуба и промоушена Алаш Прайд. Всем пока, аривидерчи.